Атырауда зейнеткерлерге арналған белсенді ұзақ өмір сүру орталығы ашылды. Бұл шаһардағы тұңғыш орталық. Мұндай орын бұрын-соңды болмаған. Нысан түрлі спорттық құралдармен жабдықталған. Әрі қолөнер тігін жұмыстары да назардан тыс қалмаған. Толығырақ әріптесім Нұрлыбек Бағыттың бейнематериалында. Жетпіс бір жастағы Нұрия Баймұханова қаладағы белсенді зейнеткерлердің бірі. Түрлі іс-шараның басқасында жүретін ақжаулықтарына үшін бұл орталық жақсы жаңалық болды. Қарттар күндерін алған тартудың қуаныш сыйлағанын жасырмады. Йога жасап атырмыз бастап, сосын қол өнері. Қазіргі таңда істеп атырған еміз. Алға қарай тағы да болады деп атыр енді. Жаңа тоғыз құмалақ болады деп, компьютерге оқытамыз деп атыр. Енді әркім өзінің шамасы келгенше қатысады ғой енді. Біздер үлкен кісілеріміз бірде ауырып қаламыз, бірде нетіп қаламыз. Енді өзіміз қатысқымыз келгенге қатысып жатырмыз енді. 14 бағыт бойынша жұмыс істейтін орталықта зейнеткерлер әртүрлі жұмыстармен айналыса алады. Спортпен де шұғылдануға мүмкіндік көп. Тіпті арнайы жаттығу залы да бар. Демалыс бөлмесі мен компьютерлік сыныптарда жұмыс істейді. Бұл орталықтың маңыздылығы, ерекшелігі өте үлкен. Бұл орталыққа қарттарымыз келіп, таңертеңнен кешке дейін әртүрлі осы өзінің уақытын тиімді пайдалануға жасалған жағдайға қатынасып, осы жерде күн сайын келе алады. Осы жер бір алаң ретінде пайдалану. Яғни тек қана бір келіп бір шахмат ойнап кету емес, болашақта ол кісілер өзінің қажеттілігін сезіну. Орталық күніне 60 адамға лайықталған. Жақынарада бұл көрсеткіш ұлғаяды. Әкімдік орын санын 200 адамға жеткізуді жоспарлап отыр. Әр мөлтек ауданнан осындай орталықтар ашылады деп күтілуде. Атырауда алдағы жылдары белсенді зейнеткерлер саны арта түспек. Нұрлыбек Бағыт, Айбек Қуандықұлы, ТТК-РЕК, Атыраудан.